Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Слушаш Құрманбекованың төрағалығымен аномастикалық комиссия отырысы өтті. Жиында атқарылған жұмыстар мен орын алған олқылықтар сараланып, тиісті шешімдер қабылданды. Жиында Тараз қаласы және он аудан әкімінің орынбасары бейне байланысқа шықты. Тілдерді дамыту басқармасы басшысының міндетін атқарушы Навира Симанова өткен жыл атқарылған жұмыстар мен кеткен кемшіліктерге де тоқталды. Екі ауданда, яғни Сарысуда да, Талас ауданда да жұмысшы топтардың жылдық жұмыс жоспарларында өткен 2017 жылдың қорытындысы мәселесі жоспарланған, дегенмен бұл мәселе қаралмаған. Екі ауданда да жергілікті тұрғындар мен әкімшілік аумақтық бірліктерге елді мекендер мен олардың құрамдас бөліктеріне атау беру, қайта атау жұмыстары бойынша жүргізілген түсіндірме жұмыстарының материалдары жоқ, яғни жүргізілмеген. Халықтың тарапынан өтініштің туына өздері себепкер болып отыр. Сондықтан осындай жұмыстарды мына басқа аудандар қарап отырыңыздар. Сіздер өздеріңіз біліңіздер, заңдардың барлығын біліңіздер. Жоғары жақтан келген жаңағы біз басшылық қалатын құжаттарды түгел халыққа қарапайым жеткілікті түсіндіру керек, нақты түсіндіру керек. Сондықтан мына Сарысу ауданындағы мәселе сияқты осындай кемшіліктер қайталанбасын басқа ауданда. Жабайы жарнама жайында айтылып та жазылып та жүр. Алайда ескеретін нысан егесі сирек. Мәселен, Тараз қаласы бойынша көптеген мейрамханалар мен қонақ үйлер, кафелердің атаулары талапқа сай келмейді. Осыған орай комиссия мүшелері тарапынан бірқатар ұсыныстар да айтылды. Мәселен, кафе деген сөз ол қазақшада кафе, орысшада кафе. Арал кафесі жетпей ме сол? Мен өзім Балтық жағалауында әскери борышымды өтеген адаммын. Совет үкіметінің кезінде соның өзінде де олар мысалы үшін бірінші өзінің тілдерінде жазса, сосын астына кішкентай ғана жаңағы орысша жаңағы аптекер деп қояды, болмаса жаңағы ресторан деп қояды бірдеме деп кішкентай. Сол сияқты бір формасын табу керек қой деймін осының. Келесі кезекте Байзақ, Жамбыл, Жуалы аудандарындағы тіл сауаттылығын зерделеу жұмысы да таныстырылды. Онда да олқылықтар көп. Слушаш.